Ал Алматыда аңызға айналған атақты кинорежиссер Шәкен Аймановтың ескерткіші ашылды. Бұл тақиялы періште біздің сүйікті дәрігер атаманның ақыры сынды сүбелі туындыларды дүниеге келген саңғырлы талантқа көрсетілген құрмет. Құтты болсын! Мүсіннің Алматы қонақ үйінің алдына орнатылуының өз себебі бар. Кинорежиссердің атақты «Тақиялы періште» фильмінің негізгі кадрлары осы жерде түсірілген. Енді кейінгі ұрпақ дара тұлғаны еске алып, оның мүсіннің жанында суретке түсе алады. Шығармашылық жанның бүкіл болмысын ашқан мүсіннің авторы Нұрлан Далбай. Ескерткіштің ашылуына жиналған өнер майталмандары Шәкен Айманов жайлы естеліктермен де бөлісе отырды.